Ескі шалбардан жаңа сөмке жасау әдісі. Ауыз қуысынан жағымсыз иіс шығу себептері. Хат немесе ақша салуға арналған конверт. Джинсы мата қалдықтарын іске асыруды жалғастырамыз. Бүгін тігінші Айнұр Нұрғожаеваның көмегімен ескі шалбарға жаңа өмір сыйлаймыз. Арқаға әлетін заманауи әдемі сөмке пішу әдісін көрсетеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз деген ескі қалған джинсылардан, келмей қалған джинсыдан рюкзактығыды үйренеміз. Мысалы, мынандай джинсы. Біз бұны алдын ала дайындап кесіп, дайындап қойдық. Мынау артқы бойы, джинсының артқы бойы, артқы қалталары бар екен. Мына қалтасын пайдалану үшін біз артқы бойын дайындадық. Мінекі. Сосын астынан кететін астарлық мата дайындадық. Астарлық мата бір метрде көлемінде жетеді. Сосын наурюзактың түбіне тігілетін кожа заменитель. Кожа заменитель астына жасаймыз. Және картон қағаз дайындадық. Ол кішкене қаттылық береді. Астыңғы түбіне қаттылық береді. Одан кейін бізге ленталар керек. Міне, мынандай ленталар болады. Бұл біздің рюкзагымыздың тұтқасы, ұсталатын жері, және де шнур. Ол бізге тартуға, баулығы тартып, жинап, жіберіп, аузына байлағанға керек болады. Және де қалғандары сантиметр, линейка, өзімізге керек нәрселер. Ал қазір біз рюкзагымызды тігіп бастаймыз. Ол үшін бізге керекті размерлер, өлшемдер керек. Мінекі мысалы, бірінші біз астарлық матамызды дайындап алайық, размерлерін кесіп-кесіп аламыз. Рюкзагымыздың биіктігі 44-50 сантиметрге дейін аламыз, 50 сантиметрге дейін кесіп аламыз. 50-44 сантиметр өлшедік, өлшеп. Төрт бұрыштап кесіп аламыз. Астындағы астарлығын дайындап алайық. Сосын джинсыды кесеміз. Мына біздің астарымыз. Кесіп аламыз. Және артқы бойы бар. Артқы бойын бөлек алайық. Бөлек 30 сантиметр дейік көлемінде артқы бойын алып аламыз бөлек. 30 сантиметр өлшедік, оны да кесіп аламыз. Не дайын болды астарымыз, артқы бойы, алдыңғысы қалта тігілетін жер. Ал қалған бөлшектерінен астын кесіп аламыз. Біз алдын ала дайындаған қағазымыз бар, сонымен бірдей қып түбін кесіп аламыз. Әркімнің өзінің қалауына байланысты үлкен кіші астына картоннан дайындап алғанымыз дұрыс. Өйткені рюкзактың асты кішкене болса да қаттылық беріп тұру керек ше. Ол кішкене сетка құсап төмен тартып кетпес үшін осындай картон дайындап аламыз. Оны арасына салып жереміз, кейін керек болады. Енді сол картонның көлеміне түбін дайындаймыз. Біз 2-3 түрлі астындағы астарлық матамен картонды жабамыз. Көрінбей тұру үшін. Мынау біздің астарлық матамыз. Енді бізге керегі сол рюкзагымыздың аузы, аузы жабылатын жері керек. Ол мынаның астындағы түбінің көлемімен бірдей қып алсақ болады. Бұны да өздеріңіздің қалауларыңызша кессеңіз болады, формасын келтіріп, әртүрлі формада жасай беруге болады. Біз қазір кішкене доғалдауға баламыз. Астын. Мінекі мынау бізге аузындағы жапқышы. Және осы аузына тағы да біз кішкене астыңғы жағына қатты форма беру үшін кішкене кожа алайық. Кожаны да осымен бірдей қып кесіп аламыз жан жақтарын.
дайындап. Біздің аузы дайын болды, түбі дайын болды, жан-жағы дайын. Енді біз дәл осылай джинсидан кесіп алуымыз керек. Алдын ала біз джинсиміздің ең алдындағы көрінетін жерлерін дайындаймыз. Ол үшін міне мынау артқы бойының екі қалтасы. Осы екі қалтасын біз рюкзагымыздың алдына келтіруіміз керек. Сол үшін екеуін ақырындап теңестіріп аламыз. Джинсилардың бәрін де білесіздер. Әртүрлі темір клепкалар ұрылады. Соларды алып тастауға болады. Оның арнайы өздерінің пласка губцалары бар. Сонымен алып тастасақ болады. Өйткені кедері келтіреді бұлар тіккен кезде. Кішкісін алып тастайық. Мында тағы біреуісі бар. Ал енді кедері келтірмей дау деген жерлер болса, онда қала берсін. Ішін кетпейді. Топкаларын алдық. Енді бізге мына жерден төртбұрышты форма кесіп алуымыз керек. Ыңғайлап тұрып. Өзіміздің сыртқы көлеммен өлшеуге болады. Мынау біздің сыртқы көлеміміз болса, сонымен өлшейміз. Ол шамамен мынандай көлемге болады. Ұзындығын алдық мына көлемде. Енді ыңғайлап, түзулеп, линейкамен кесіп аламыз. Ақындап сызып алайық, шетін, астын сызып аламыз. Сол көлемде астын кесіп шығамыз. Сыйымызды ақындап кесіп шығайық. Мінекі бір қалтасын кесіп алдық. Енді екінші қалтасын кесіп аламыз. Екі қалтасын кесіп дайындадық. Енді бізге қалған джинсидің қалған бөліктерін жан-жағына пайдалансақ болады. Мынау толығымен мата болмағандықтан біз оны қосып-қосып жалғап пайдалануға болады. Артқы детальіміз осының көлемінде бірдей қылып аламыз. Биіктігін алып алайық. Қалған жер жетпеген болса, жалғастырып, жалғап-жалғап қосып жіберуге болады. Мен биіктігін бірге қыла аламын. Ол бізге жетпейді. Сондықтан да екінші балағын пайдаланамыз тағы да. Екінші балағынан да сондай көлемде кесіп алам. Осы көлемде. Екеусін кесіп алдық. Бізде артқы бойы бар. Бізде артық қалды. Алдыңғы бойы. Астармен тексеріп отырайық. Алдыңғы бойы кетті. Енді бізге аузын кесіп алу керек. Ол үшін тағы да жалғастырып кесек. Екеусін. Мысалы. Қандай көлемде аламыз. Көлемде алайық та. Артығын қазіргі кесіп тастайық. Ыңғайлап бетімен бірге кесеміз. Мынау бізде аузы дайын болды. Енді түбі керек. Түбін кесіп алайық. Балағымыздың төменгі жағына ыңғайлап. Түбін дайындадық. Бізге түбі де бар. Біз
бүткіл өзімізге керекті бөлшектерімізді дайындап алдық. Джинсыйды кестік, астарын кестік, керек нәрселерін дайындап алдық. Және де біз пайдаланайық деп отырғанымыз, мынау джинсыдан бұрынғы қалған белдігінің түймесі мен түймелігі. Оны да рюкзак тікенде сол тігу барысында пайдаланамыз, ол да бізге керек болар. Енді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша әдемілеп, жасағыларыңыз келсе әртүрлі нәрселер қолдануға болады. Жіптер декоративный қолдануға болады, моншақ, әртүрлі тастар қолдануға болады. Ал қазірге бізге осы заттар керек. Сөмкемізге керекті жабдықтардың барлығын қиып дайындадық. Келесі аптада сөмкені тігу жолымен таныстырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ауыздан шығатын иіс адамның өзі үшін де, жанындағылар үшін де ұнамсыз, жағымсыз иістің пайда болуының бірнеше себебі бар. Ол туралы 5-ші Алматы қалалық клиникалық аурухананың дәрігері Маратжан Исалыұлы әңгімелейді. Ауызда жағымсыз иістердің шығу себептері екі түрлі болады. Ол асқазан ішек қуыстарының қабынғанынан болуы мүмкін. Екінші себептері ауыз қуысындағы тіндердің қабынған себептері болуы мүмкін. Бірінші себепте болғаны ол асқазан эрозивті язвалық гастрит себептерінен болуы мүмкін. Сол кезде жағымсыз иістер шығып тұрады ауызда. Ауыз қуысынан. Ал екінші себепте тіс аймағының воспалениесі дейді, тіндерінің қабынған кезіндегі иістер шығуы мүмкін. Тіс аймағындағы тастар жиналуынан жағымсыз иістер шығады. Тістің тіс шегі болған кезде, тістің нерві дейді ғой, қабынған кезде, сол жерде воспалительный процесс дейді, қабыну себептері болғаннан кейін жағымсыз иістер шығуы мүмкін. Күні бойы жағымсыз иіс шығудың қандай зияны бар? Зияндықтары бар, өйткені тіс қабыну процестері болып жатса, тіс аймағын қабыну процестері болса, ол ары қарай тістің қабыну асқындырып, іріңді процестерге әкелуі мүмкін. Іріңді процестер ертеңгісін тісті жұлып тастауға да алып келуі мүмкін. Жағымсыз иіске қандай ем шаралар қолданған жөн? Егер тіс аймағының қабынуы болса, пародонтит кезінде, пародонтит, пародонтоз кезінде, ол кезде дәрігер пародонтолог деген еммен айналысады. Барлық тіс шегі тастарды тазалау керек болады, тіс шегін емдету керек болады. Қабыну процестерін стоматолог дәрігер айналысады. Ал асқазан қуысының ішек қуыстарының қабыну себептері болса, онда дәрігер гастроэнтерологтың көмегіне бару керек болады. Ол кісі фиброгастроскопия дейді, сол кісі жасайды, содан кейін ем шараларымен айналысады. Қандай алдын алу шаралары бар? Таңертеңгісін, кешкісін, ауыз қуысын, тіс щеткасымен, пастасымен жуу керек. Тамақ ішкеннен кейін шайып тұру керек ауыз қуысын. Егер қанталау болса, таңертең тіс шығып жатқан кезде қызыл иектен қанталап отса, онда дәрігерге, стоматологқа барған жөн. Көбінесе адамдар өзінің иістерін сезбейді. Басқа кісілер айтқан жөн, егер тексеріліп, жағымсыз иістер күні бойы болып отса, басқа адамдарға жылайтыны айтқан жөн болады. Профилактика үшін аптасына 2-3 рет ауызды ас содасымен шайып, лимонның қабығымен тазалау керек дейді дәрігер. Алайда асқазан, ішек жол ауыратын адамдарға бұл әдіс жарамайды. Денсаулық аманат, аманатымызды сақтай білейік. Қатты картоннан әр түрлі пайдалы заттар жасауға болады. Бүгін біз хат немесе ақша салуға арналған конверттің оңай қарапайым әрі әдемі жасау жолын үйренеміз. Ол үшін қатты қағаз, қайшы, желім болса жеткілікті.
Конвертіміз дайын, тез, әрі оңай. Құрметті көрермен, бағдарламамыз осымен тәмам, сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Амандықта жүздескенше.